Түркістанда ұлттық мектеп лига спорт жастарының ашылу рәсімі өтті. Пандемия салдарынан орын алған үзілістен кейін командалық спорт сайысы Түркістан қаласында бастау алды. Төрт команда бақ сынайтын іріктеу тур төрт күнге жалғасады. Сайыс кезінде барлық карантин талаптары қатаң сақталады. Қатысушылардың дене қызуы тексеріліп, арақашықтық сақталған. Ұлттық мектеп лига аясында волейболдан мектеп оқушылары арасында ұйымдастырылған қалалық іріктеу ойындарын тамашалауға келген Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеев оқушыларға сәттілік тіледі. Алдағы уақыттарда туымызды әрдайым әлемнің барлық нүктелерінде жаңа жеңістермен желбіретіп, сіздерге аманат етер ең басты байлығымыз, біздің барша табыстарымыздың кілті, ел бірлігін сақтауға күш салуларыңызға тілектеспін, деді облыс әкімі. Салауатты өмір салтының ең негізі болып саналады. Сондықтан өздеріңізді мына бүгінгі іріктеу жастарын бастауымен құттықтаймын. Жалпы массовый спорт дейді, жалпы бүкіл елде осындай спорт ойындарын көбейту мақсат тұр алдымызда. Ұлттық мектеп лигасы аясында футбол, баскетбол, гандбол, волейбол спорт түрлерінен өтетін жарыста оқушыларға спорт мектебінен бапкер, кәсіби маман бекітілген. Лига жарыстары черлидинг, яғни үйлесімді спорт түрі форматында ұйымдастырылады. Әр мектеп командаларының өз логотиптері мен ұрандары жасалған. Командалар арасында спорттық формаларымен қамтамасыз етілген. Мектеп оқушыларын жарысқа арнайы автобустар тасымалдайды. Түркістан облысының әр жерінен осындай спорттық алаңқайлар ашылды. Және де осындай біздің салауатты өмір салтын ұстануға әр жерде спорттық алаңқайлар ашылғанына жоғарыдағы мемлекет басшыларына үлкен рахмет айтамыз. Облыстық спартакиаданың кезеңі қаңтар айында мектепішілік команда жасақталып, аудандық чемпион команда анықталады. Бұл лигада облыстағы ең үздік деген спортшы оқушылар өнер көрсетеді. Жеңімпаз болған спорт командасы облыстық, республикалық, халықаралық мектеп оқушылары арасында спорттан жарыстарға қатысып, ел намысын қорғайды. Маржан Жорабай, Рауан Тастанбеков, жаңалықтар.